Kızılorda telearnası Baykonur qalası men Төретам кенті және Ақай ауылының тұрғындарына үздіксіз хабар таратуда. Техникалық тұрғыда ешқандай ауақ жоқ. Ондағы көрермен бізді аналогтық жүйеден де, цифрлық жүйеден де таба алады. Kızılorda telearnası men Baykonur Sviaz Inform mekemesi арасындағы екі жақты келісімнің негізінде біздің телеарна 1-ші маусымнан бастап тәулігіне 15 сағат бойы хабар тарата бастады. Осынау Ақжолтай ақпарды сырбойлықтарға қуана хабарлаған едік. Дегенмен жұлдызды қалаш тұрғыны Сапарғали Әлібаев әлеуметтік желіде Kızılorda телеарнасын көре алмай отырмыз деп шағымын айтты. Сондықтан Baykonur'ға телеарна инженерімен арнайы барып тұрғынмен тілдестік. Üyde dava kabilini, televizyonu kosuldu da Kızılorda'nın peredasını kün üstünde kör etmeyedik. Bırak arasında kürsüt bir kaladı. Ne sebep eken bilmeyimiz. Bizim arnanı kabilik televizyon arkayı kuruyup oturuk. Biz şimdi o kabilini, televizyonu jeke boğandı, biz onun jümsünü aralas almayımız. Al negizinde bizim arna 12 kanaldan üzdüksüz 15 saat kürsetilindi. O jağından ışıqanday ağağı yok biz jahtan. Biz misalı Ақайдан, Төретамнан сигнал тексеріп көрдік. 12-ші арнадан, Ақайдан да, Төретамнан да көрсетіп тұр. 12-ші каналдан біздің арна көрсетіп тұр Байқоңырдың ішінде де. Енді Байқоңыр тұрғындары біздің арнаны көру үшін сыртқа антенна орнатып, 12-ші каналға настройка жасаса, үздіксіз көре алады біздің арнаны. Согласно договору. Екі жақты келісімге сәйкес 12-ші арнада Қызылорда телеарнасы хабар таратуда. Бұдан ешқандай проблема жоқ. Барлығы да келісімге сәйкес жүргізілуде. Дәл қазір цифрлық жүйе арқылы 20, ал аналогтық жүйемен қазақстандық 6 телеарна хабар таратуда. Ал Төретам кентінің тұрғыны Жақсылық Ибраев біздің телеарнаның тұрақты көрермені. Аймақ тынысын үнемі телеарна арқылы бақылап отырғанын айтады. Хабар тарату уақыты ұзарғанда қатты қуандым дейді. Енді бұрын Қызылорда каналын мына Қазақстан арқылы көретінбіз. Сол сағат 5-терде қосады. Сонан енді қашан үзіп тастағанша қарайтынбыз. Қазір енді тікелей қосылғаннан кейін постоянно көретін болдық. Енді көбіне облыстың каналы ғой көретініміз. Жаңалықтар көреміз. Арасында басқа программалар береді. Енді қазір жақсы болды енді. Төретам тұрғындарына, мынау Ақай тұрғындарына бәріне де. Байқоңыр мен іргелес 6000-дай тұрғыны бар Ақай ауылында да телеарна ешқандай ақаусыз хабар таратып жатыр. Еңбек ардагері Жақсылық Қыпшақбайұлы бұған дән риза. Қазір қол жетімді болып тұр. Енді қазір күніге 3 мезгілме соң хабарды көрем. Сағат 1-де береді, Қызылорда сағат 6-да береді, сосын 9:30-да береді. Осы 3 хабарды міндетті түрде жібермеймін. Өйткені өзің аймағыңның соң хабарын көріп отыру әр адамның парызы болды. Өйткені айналаң көзің ашық болады ғой. Қызылорда телеарнасына рахмет, халықтың жағдайын жасап, мүмкіндік жасап, көрсетіп атқанына. Ya, телеарнада қызмет атқаратын әр маман көрермен үшін тер төгуде. Сондықтан әр адамның пікірі маңызды. Тағы да айта кетейік, тәулігіне 15 сағаттық хабар тарату осы жылдың соңына дейін жалғасады. Сондай-ақ алдағы уақытта Байқоңыр қаласында біздің телеарнаның тілшілер қосыны жұмыс істейді деп күтілуде. Қозыкөрпеш Асыраулы, Шыңғыс Махан, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Байқоңыр қаласынан.